25-ші қыркүйек еңбек күні. Осыған сәйкес Әлия Молдағұлова мемориалды музейінде денсаулық сақтау ісінің үздігі имплантолог, ортопед, стоматолог Ұлан Байбақтинмен кездесу өтті. Еңбекқор жанның беделін көтеріп, еңбек жолын жастарға үлгі етті. Шараға қаладағы медицина колледждерінің жастары арнай шақырылды. Ұлан Байбақтин Ырғыз ауданында туып өсті. Қызылорда медициналық училищесін тәмамдап, тіс дәрігері мамандығын алды. Тіс емдеумен айналысып келе жатқанына 40 жылға жуықтады. Ұзақ жылдар бас дәрігер қызметін атқарды. 2016 жылдан бастап жеке кәсіпкерлігін дамытып, дентальда имплантология бағытын жаңғыртты. Дәрігер алдымен мейірімді болу керек дейді. Дәрігеріне біріншіден еңбекқорлық керек, ізеттілік керек, мәдениет керек. Өйткені себебі келген өзі тіс ауырып келген адам қазіргі жағдайда барлығы ақылы, өзі қалтасында ақшасы да аз болса, тісі ауырып тұрса, ол адам өте көп жапа шегіп келіп отырған адам. Сондықтан ол адамға сен мейірім көрсетпесең, ол адамға дөрекі сөйлеп бір дұрыс қабылдамасаң, оның үстіне ол адам, мен ойлаймын, жүнжіп кетеді тіпті. Денсаулық саласын дамытуға қосқан үлесі үшін Ұлан Үсенұлы Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау ісінің үздігі төсбелгісімен, стоматология саласын өрлеткен үшін алтын медаль, Пирогов медальдармен марапатталды. Бүгін білікті дәрігермен кездесуге болашақ дәрігерлер мен стоматолог мамандар келді. Посвященную Дню труда Республики Казахстан. Қонағымыз еңбек күніне орай арнайы шақырылды жастарға еңбек жолын үлгетіп өзінің тәжірибесімен бөліссе дейміз. Қатысушыларға еңбек адамдары мен түрлі кәсіп өкілдері туралы ақпарат бөлісіп, жалпы еңбек құндылықтары туралы айтатын боламыз. 2013 жылдан бастап жыл сайын қыркүйектің соңғы жексенбісінде Қазақстанда еңбек күні мерекесі аталып келеді. Биыл айтулы дата 24-ші қыркүйекке келіп тұр. Бұл күн мереке ғана емес, жұмыстың сапалық көрсеткіші, жалпы еңбекпен қамту, еңбекақы және әлеуметтік кепілдік мән беретін күн. Мирайсатай Райгүлен Шыбай, Арман Досмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.